Барлығына сәлем, менің атым Кайыржан. Мен бүгін сіздерге өзімнің оқыған кітабының ревьюін жасайын деп отырмын. Мен оқыған кітабы ол француз жазушысы Бернар Вербердің «Последний секрет» атты кітабы. Бұл кітап жанр жағынан фантастикалы детектив болып табылады. Ал сюжет қалай басталады десеңіздер, дәл осы сәтте шахматтан бүкіл әлемдік жарыс өтіп жатыр. Үстелдің бір жағында ешқашан жеңілмеген машина Deep Blue 4-ші, яғни компьютер отыр. Ал екінші жағында бүкіл адамзаттың үмітін арқалап Самуэл Фенши атты доктор отыр. Бұл ойында кім жеңеді, сол шахматтың королі болып есептелетін болады. Сонымен бұл ойын Самуэл Феншінің жеңісімен аяқталады. Ойын аяқталған соң журналистер келіп әртүрлі сұрақтар қойып интервью ала бастайды. Сол кездегі бір журналистің қойған сұрағы: «Сіз бұл ойынды қалай жеңдіңіз және де жеңуге не көмектесті?» Сол кезде Самуэл Феншенің қайтарған жауабы айтады: «Негізінен компьютерде ешқандай сезім жоқ, мотив жоқ. Егер ол ұтса да, ұтпаса да ештеңе болмайды, тек оны тоқтан суырып тастайды», дейді. Ал адамда әртүрлі сезімдер бар, мотив бар, мотивация бар. Менің ең мықты мотивациям ол мүмкін кек алу болған шығар дейді. Себебі бұған дейінгі ең мықты шахматистер дәл осы машина Deep Blue 4-ден ұтылған, дейді. Сонан соң, интервью өткен соң, ертесіне дәл осы шахматист Самуэл Фенши қайтыс болды, дейді. Оны барлығы айтады, кездейсоқ өлім болды деп есептейді сол кездегілер. Бірақтан оған бір журналист сенбейді. Сосын ол өзінің бұрынғы коллегасын шақырып, осы болған қылмыс деп айтсақ та болады, соны зерттемекші болады. Солай сюжет басталып кетеді. Ал жазушының бізге айтқысы келгені: негізі адамда мотив болса, мотивация болса, барлығын жасауға күші жетеді, қолынан келеді барлығын жасауға. Ең бастысы мотив болу керек, дейді. Және менің ойымша тағы бір айтқысы келгені: машиналар, яғни компьютерлер ешқашан адамнан асып түсе алмайды. Және мен бұл кітапты сіздерге оқуға кеңес беремін. Себебі кітаптың атының өзі тартады. «Последний секрет» сіздер білгіңіз келеді. «Последний секрет» ол не екенін. Және де бұл жерде сюжет өте қызықты болған. Бір бастасаң, аяқтай алмай қаласың. Сол осымен аяқталды. Барлығына рахмет, сау болыңыздар.